2023 жылы 25 қарашада Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысымен жастарға әскери патриоттық тәрбие берудің 2030 жылға дейінгі тұжырымдамасы бекітілген болатын. Мұндағы басты мақсат жастардың бойында отанға деген сүйіспеншілігін арттыру. Осы орайда Петропавлда қазіргі заман жағдайында жастарды әскери патриоттыққа тәрбиелеу атты дөңгелек үстел өтті. Жиынға аудан соғысының ардагерлері, әскери қызметшілер, мемлекеттік органдардың өкілдері мен және әскери патриоттық клубтардың жетекшілері қатысты. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев өз сөзінде өскелен ұрпақтың әскери патриоттық рухын көтеруге аса мән беру қажет деген болатын. Жалпы Қазақстанда 9 мыңға жоқ әскери патриоттық ұйым жұмыс істейді. Оған 260 мыңнан астам жасөспірім мүше. Ал Петропавл қаласында белсенді түрде жұмыс істейтін 4 әскери патриоттық клуб бар. У нас есть 4, которые Біздің облыста да клубтар жұмыс істеп жатыр. Мәселен, өңірде жас сарбаз клубы өте белсенді. Сондай-ақ Петропавлдағы нөмір 20-ші орта мектепте және Надежда Крупская атындағы нөмірі 10-ші орта мектептердің базасында да осындай клубтар бар. Жалпы қабылданған тұжырымдарға сәйкес барлық мектептерде әскери патриоттық клубтар болуы тиіс. Жиынға ауған соғысының ардагерлері де қатысты. Солардың бірі 1981 жылдан 84 жылға дейін ауған жерінде соғысқан Асхат Оспанов. Ардагер өз сөзінде жастарға үлкен сенім артатындығын жеткізді. Ата бабамыз қазақ атам көксеп кеткен осындай жердің иесі, ұрпағымыз ат үстінде жүріп елдің азаматын, әлсіздерге қамқор болатын, үлкендерге іні болатын, кішілерге аға болатын сондай тәрбиелі жастарымыз болса екен деп тілейміз. Заманына қазір оқу білімнің заманы. Сол себепті өздерінің жағдайлары бар қазір оқуға да білім алуға да қай жерде жүрегі қалауы бойынша шет мемлекет болсын, осы елімізде болсын, қай жерде білім алып, тәлім тәрбие алғысы келеді, барлық жағдай жасалулы. Жиынға қатысушылар орта оқу орындарындағы алғашқы әскери даярлықтың сапасына мән беріп, патриоттыққа тәрбиелейтін клубтардың санын көбейту керектігін айтты. Сондай-ақ әскери патриоттық клубтарды қаржыландыру мәселесі де сөз болды. Аснури Абдулла, Дамир Ескендіров, жаңалықтар қызметі.